Бұл айдардың ерекшелігі толық 100% импровизацияда. Былайынша айтқанда, сценарийді тек қана Эльдар біледі, оқиға желісін Эльдар оқиды, ал жігіттер диалог пен іс-әрекеттің барлығын көз алдарыңызда табан асты әзіл шығарып, сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеретін болады. Сонымен, Азақ фильм айдары, кеттік. Сонымен, Техас штаты белгісіз бір барда. Сол барда екі ковбой отырады. Ол Есет пен Нұрбол. Есет пен Нұрбол көрінбейтін орындықтарда отырады. Бауырым, жайлап басшы, міне көтеріліп кетіп жатыр. Солай. Ондай ковбой. Сен батыр болып отырсың ғой. Екеуі Техастағы проблемаларды айтып отырады. Техаста жол жоқ. Көк шаң. Техастың бордюрларын бәрін жөндеу керек. Мэр қайда қарап отыр? Соны айтам. Сосын, көрінетін орындық алу керек. Иә, бардың шетінде бармен тұрады. Бармен Елжан. Елжан көрінбейтін стаканды сүртіп, көзін әдемі деген әнді қытайша айтып тұрады. Өзіңше шайшо, шинша паришто, әдемі. Ай, қытайдың шығармайтын жоқ. Осы кезде барға сол районның шерифі кіріп келеді. Шериф Нұрсұлтан. Нұрсұлтан көрінбейтін есікті теуіп кіреді. Қолым. Сындау, есік сындау. Нұрсұлтан барменге келіп, бармен жасай алмайтын нәрсеге тапсырыс береді. Мант істеш. Болмаса сальтыға заказ берсей. Содан кейін бармен шерифке қалада қатыгез қарақшы пайда болғанын айтып, және оның кеше кафесін тас талқанын шығарғанын, оған қоса бір қызды ұрлап кеткенін кекештеніп ұзақ қылып айтады. Не отыр? Мен бе айтатын? Иә. Кекештеніп ұзақ қылып айтасың. Кеше оғу да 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 бат да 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 бат да. Түсөтсі бабат. Кеше оғу, кеше оғу. Аха, рейка сосын. Кеше оғу, бізге оғу. Біреу өте оғу, бізге өте оғу. Бада, дымы өтқы жоқ оғу. Ұрды ма сөйтіп? Йо, өлі айтып аттым, брат. Ой, тұрайық біз. Жөндесіңдер, отырасыңдар. Жоқ, біз счет төлеп кетеміз. Шаруалар бар просто. Бел ауырды ма? Отырып та шаршайды. Жөжекер, сіздердің мантыларыңыз келеді. Шаршайды екенсің. Мына менің столым аяғы сынып кетті ау деймін. Столымды ауыстырып алайыншы. Түрін білгеннен кейін шериф сол қарақшыны іздеуге кетеді. Осымен бірінші сахна аяқталды. Түсіндіңіз ғой? Түсінді. Екінші сахна. Қарақшының үйінде. Ұрланған қыз көрінбейтін орындықта қолы байлаулы отырады. Ұрланған қыз Азамат. Шашы қысқа апашкалар болады осындай. Ананың аяғы әлсіз байқашы. Менің стульчигімді алшы ар жағында. Ар жағындасына отыршы, ар жағындасына. Жоқ, мен столда тұрып тұрмын. Үстінде тұрсың ба? Ал қарақшы ұрланған қызды айналып жүреді. Қарақшы Бексұлтан. Қарақшы көрінбейтін столды бір тепкенде қыз жерге құлайды. Қаншық! Қыз жерге құлайды. Стол құлап жатыр, міне құлады. Жай қылайын да, замедлен. Қарақшы қызды не үшін ұрлағанын кішкентай бала сияқты айтып береді. Сен бар ғой, сен ше, мен бар ғой. Ұнаттым да басында. Одан кейін сүйіп алғам, жағып кеттім мен сені. Мен сені сәл сәл ұнатамын. Ауыратын балдар сияқты. Жетіспей ма сәл? Сәл жетіспейтін бала сияқты. Базар жақта жүретін ба? Сәл өскен соң бар ғой, мен саған тиіп алам. Сосын барып мені бала қылып аласың ба? Бар кетсе ауында қылып. Бексұлтан қызды қинау үшін өте нашар дауыспен ән айтып береді. В общем, өз дауысымен. I can lift you up. I can show you what you wanna say and take you where you want. And give my love. Ауырат натуре. I can live with you. Осы кезде бәріміз бірге. Маған ұнап отқаны ше еще мынау. Ән ұнап отыр. Қосылып айтсай. I can feel. I can live with you. Аха. Осы кезде шериф бір түрлі күлкімен кіріп келеді. Мынау күлкі ма, әлде не ма? Микс, микс. Рас. Шериф өзін құдалықтағыдай таныстырады. Суырып алғандай мыңқымнан қылыш, басым ала болса да толған күміс, Құдай бізді жаратып жатқан кезде денемізге пайдалы қылған бір іс. Екі құлақ бір ауыз бір күннен соң ектің да бір сөйлеп тынған дұрыс. Аумин. Ал Бексұлтан өзін Данияр Дарабоз сияқты ұзақ есіммен таныстырады. Мен Бексұлтан, қара піл, қара крокодил, қара орындық, түзу орындық қандай. Мен Супермен, оның ішінде Ван Дам. Мен Бэтмен және де болды, түсіндім. Түсіндіңіз ба? Иә, иә. Шериф пен қарақшы. До конца бар. А, сол бар ма еще? А, бар еще. Андай бөлініп кеткен екен, таныстыру. Шериф пен қарақшы қаруды мына жәшіктің ішінен таңдайды. Міне, мына жәшіктің ішінен. Ашып. Жеткі шықпасын бүйтіп. Иә. Ұнаған қару. Сізде. А, менде ма? Иә, иә, иә. Базардағыдай тұрып алмаңдар енді. Иә, мынаны жабады сосын кеп. Қару ма? Қарақшы жабады мынаны. Не, Эльдар, өзің жұмысыңды біреуге істетіпсің. Сосын қарақшы маған лағман алып келеді десе. Басқа қару. Құл қылып отырсың ғой, құл. Сол айтам. Қарақшы табанымды уқалайды десе. Шериф Нұрсұлтан қарақшыны дуэльге концертке шақырғандай шақырады. Құрметті көрермендер мен Бексұлтан, біздің 26-27 сәуір күні болатын жеке дуэлімізге шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер, атсыңыздар. Кеш қонағы Бексұлтан мен Нұрсұлтан. Нұрсұлтан қаруын көрсетіп, оны қарақшыға қарсы қалай пайдаланатынын айтады. Мынаны көрдің ба? Бұл өте өмірге қауіпті. Бәсе? Қарақшы да өз қаруын көрсетіп, қалай пайдаланатынын айтады. Е, ол лақтырмашы. Мен былай тұрайын онда. Ана лақтырмашы. Маған тиіп Оны басқаша пайдаланшы. Мынау өте... Іліп тасташы ішінен ұстап. Іліп тасташы ішінен. Мынау өте опасный қару. Бұны мен сен мындай қылқындырып. Е, мына сыймай. Онда қолың тықшы. Ана жерден андай тамырын неғып тастайды, үйіп тастайды, кейін қолың үйіп қалады да, сосын давлениені көтеріп құлап қаласың. Сосын аяғыңа варикоз шығып кетеді. Иә, қолыңа да жұғады сосын. Осы кезде екеуі де қаруын тастап, баяу түрде, яғни замедленно төбелеседі. Мен төбелестіре бермеші, төбелеске тойдым, брат. Замедленно төбелеседі. А, замедленно. Иә. Мә, өткізіп жіберіп тұр ғой. Тигізіп алып тұр ғой, по-любому. Екінші аяғын көтерсем ше. Екеуі баяу түрде төбелесіп жатқанда, қыз баяу түрде жәшіктің ішінен бір затты алып шерифке көмектеседі. Кешке бітеді ғой мынау. Ала, аяғым үйіп қалды байлашы. Аза, асықпай берші, екеуі қырылсын қарай қыттай. Аза, демалып ал, шаршасың. Аза, жолдан тамақ ішіп алшы. Не істеп жатыр екен? Мынандай төбелесті жауыңа да тілемейсің ғой. Мен не істеймін? Енді мына темасына кіріп кеттік біз. Не істеймін? Шерифке көмектесесің. Көмектесем! Қолтығын степлерлеп тастадым. Бір қолым жабысып қалды. Осы кезде сөйтсе байқамай шерифке тиіп кетіп, шериф жерге құлайды. Артымай. Арты жабысып қалды. Артымды ойламаппын ғой. Шериф жерге жатып, рекетирдағыдай аяқтайды. Вот и все. Вот и все, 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 брат. Все деп сен. Вот и все деп. Моя чаша заполнена. Жалко мама, жалко жезде. Әпше. Hammasi yo'q bo'ldi. Endi nima qilay? Bobomlar bilan dudumlarga, opamlarga nima aytaman? Reketlik O'zbekistonda түсірген ба? Hammasi bitdi. Фильмнің соңы. Ой, молодец. Қошеметтеріңіз! Ұнат шоу резиденттері! Азақ фильм айдары! Нұрбол! Елжан! Нұрсұлтан! Бексұлтан! Есет! Азамат! Және Эльдар! Қаттырақ-қаттырақ қошемет соғыңыздар! Құрметті көрермендер, бұл НТК арнасы Ұнайт шоу бағдарламасы сіздерге ұнады деген сенімдеміз. Өйткені өзімізге қатты ұнайды. Ұнайт шоу! Қош сау саламат болыңыздар, кездескенше!